Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнырқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Талғарда қаза тапқан 16 жастағы баланың өліміне 13 адамның қатысы бары рас па? Неге қамауға тек 7 күдікті алынған? Ішкі істер министрлігі жағдайды бақылауға алды. Саяқ кенішінде мерт болған жұмысшылар, Қостанай облысы ұн зауытындағы өлім, екі өңірдегі қайғылы оқиғаның мән-жайын арнайы комиссия анықтайды. Қызылорда облысында 16 жастағы жасөспірімді өлтірді деген күдікпен қамауға алынған екі оқушыға қатысты сот үкімі шықты. Жаза қандай? Үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірлердің қысқа дайындығын пысықтады. Елімізде биылға көмір қоры жеткілікті ме? Риддерде жағдай қалай? Осы және өзге де ақпаратты алдағы жарты сағатта толығырақтар қатамыз. Қарағанды және Қостанай облыстарында болған жазатайым оқиғалардан кейін арнайы комиссия құрылды. Бұл туралы еліміздің еңбек министрлігі мәлімдеді. Ведомствоның ақпарынша қайғылы жайттың мән-жайы тергеліп себептер анықталады. Еске сала кетейін, осыдан үш күн бұрын Қарағанды облысындағы Саяқ кенішінде тау-кен шебері теспе бұрғылаушының көмекшісі газға уланып көз жұмған еді. Тағы бір адам қалалық ауруханаға жеткізілген. Ал Қостанай облысындағы ұн комбинатында да бірер күн бұрын 4 адам қайтыс болған еді. Жұмысшылар кәсіпорындағы тереңдігі 5 метр болатын бункерді тазалауға түсіп, кері шыға алмай қалған. Қарағанды облысындағы өрт оқшауланды. От шарпыған аумақ 35 мың гектарға жеткен. Экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев қызыл жалының күші қайтқанын айтты. Сөзінше министрлік Қарағанды мен Қарқаралы ауданындағы жағдайды бақылап отыр. Аталған аймақтарға төтеншеліктермен қоса қосымша күштік құрылымдар жұмылдырылған. На сегодняшний день мы зафиксировали. Бүгінгі күні өрт шарпыған аумақтағы жалын оқшауланды. Енді мәселе ушықпайды. Өздеріңізге мәлім, Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы аймағынан қазанның 6-сы күні таңғы 4-тен кете өрт басталды. Тілсіз жау түске қарай Павлодар облысындағы Баянауыл ұлттық паркінің шекарасына дейін барды. Жағдайды толық бақылауда ұстап отырмыз. Тұрғындардың көмірді тұрақты бағамен сатып алу үшін ешқандай қиындық болмауы керек. Осылай деген үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірлердің қысқа дайындығын пысықтады. Жылыту маусымының қалыпты өту барысын энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев баяндады. Министр мәліметінше, республика бойынша энергия көздерінің отын қоймаларында 5,12 миллион тонна көмір мен 88 мың тонна мазут жиналған. Тек риддерде қатты отын қоры нормаға жетпейтін көрінеді. Тек ридер жылу электр орталығына көмір көру 20 тәулік нормадан 14 тәулік қана құрайды. Жинақтау жұмыстары жалғасуда. Министрлік өңірлер бойынша бір қатар ағымдағы мәселелерді бақылауда ұстауда. Шығыс Қазақстан облысының ридер жылу электр орталығында 2 қазандық жұмыс істеп тұр, 2 қазандықты жөндеу аяқталды. Іске қосу жұмыстары жүргізілуде. Елімізде атом электр станциясын салу бойынша өткен жалпыұлттық дауыс берудің түпкілікті қорытындысы шықты. Бұл туралы орталық референдум комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров хабарлады. Ақпарынша таңдау жасауға қатысқан қазақстандықтардың 71,12%, яғни 5 миллионнан аса адам АЭС құрылысын қолдаған. Жалпы саяси науқанда 12,284,487 адам дауыс беру құқығына ие болды. Осылайша орталық комиссия елімізде жалпыұлттық референдум ресми түрде өтті деп мәлімдеді. Референдумда қабылданған шешім референдумның қорытындылары туралы ресми хабар жарияланған күннен бастап күшіне енеді. Референдумда қабылданған шешімнің Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында міндетті күші бар және актілермен қандай да бір қуаттауды қажет етпейді.
АЭС құрылысына қатысты консорциум құрылады. Бұл туралы үкімет отырысынан кейін брифингте премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр хабарлады. Айтуынша, атом электр станциясын салатын елдермен арадағы келіссөзде санкциялық келісім қарастырылады. Арнайы жобалық топ құрылып, қауіпсіздік мәселесін жан-жақты зерделеуге күш салады. Барлық мүмкіндіктер қарастырылып барып қана шешім қабылданады, деді министрлер кабинетінің мүшесі. Хотел бы особо отметить. Біз үшін қауіпсіздік бірінші орында тұр. Салынатын жаңа станцияда өз саласының көш башысы саналатын өндіруші елдің озық технологиясы болғанына қызығушылық танытып отырмыз. Осы арқылы шешім қабылданады. Мұны істейтін арнайы жобалық топ болады. Сондықтан соңғы шешім конфигурация бойынша қабылданады. Онымен мен де энергетика министрі де айналыспайды. Қазіргі атом электр станцияларында апат болу ықтималдығы 10 миллион жылда біреу ғана. Ядролық физика институтының қызметкерлері партия мүшелерімен кездесуде осылай деді. Сала мамандарының сөзінше заманауи станциялар 3 және 3 плюс буынына жатады. Бұлар қауіпсіздіктің барлық талабына сай. Ал жиынға қатысушы депутаттар энергия қорын қалыптастыруға бүгіннен бастап қамданбасақ ертең кеш болуы әбден мүмкін дейді. Келешекте бұл құрылыс не үшін керек екен, енді жарияланып отыр ғой. Ең бірінші, мынау біздің экономикті дамыту керек. Екінші, мынау мемлекеттердің арасында біз артта қалып қалмау керек біз. Сол үшін келешекке бұл керек. Энергетикалық тәуелсіздік дейді ғой, ол да керек нәрсе. Әлемдегі көп мемлекетке қарағанда атом электр станциясын салуда Қазақстанның мүмкіндігі өте жоғары. Себебі АЭС үшін қажет отын, уранды өндіру бойынша біздің ел алдыңғы қатарда дейді мамандар. Сондай халық арасында кадр мәселесіне қатысты сұрақтың туындауды заңды дегенді алға тартады. Өйткені АЭС салынғанда 2000-ға жуық маман қажет болады екен. Уран бар ма? Бар. Таблеткалар жасаймыз ба? Жасаймыз. ТВЛ жасаймыз ба? Жасаймыз. Одан басқа жаңа мамандарды толықтай айтып кетейін. Енді мына 3 реактор істеп жатыр. Одан басқа маекте тағы бір реактор істеді, БН-350. Оның бәр жеріне қайдан маман болды? Ол біздің қазақстандық азаматтар. Мысалға барып, шетелдік азаматтар істеп жатқан жоқ. Бәрі біздің қарадомалақ балалар, қыздар. Таяу шығыстағы жағдай бейбіт түрде дипломатиялық жолмен шешілу керек. Бүгін Астанада өткен әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 22-ші отырысында Қазақстан атынан сөз сөйлеген сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осындай ұсыныс айтты. Бұл басқосуға дін өкілдері қатысып, жаһандағы тұрақсыздыққа қатысты ойларын ортаға салды. Өмір Серікбекұлы маңызды жиынның басығасында болып, тараптардың пікірін тыңдап келген еді. Сюжетке зер салайық. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінде алғаш болып сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев сөз сөйледі. Жоғары палата спикері жаһандағы тұрақсыздыққа назар аударды. Таяу шығыс пен Украинадағы қарулы қақтығыстарды сөз еткен Мәулен Әшімбаев мұндай мәселелерді бейбіт түрде дипломатиялық жолмен шешуге шақырды. Қазір ғаламда қауіпті аймақтар көбейіп кетті деген қазақстандық шенеунік бұның салдары қарапайым тұрғындар мен бейгүнә балалардың өміріне кері әсерін тигізіп жатыр. Уважаемые участники и гости. Қадірлі съезге қатысушылар, қазір өздеріңіз білесіздер, әлемнің бірнеше жерінде қарулы қақтығыстар болып жатыр. Бұның арты тұрақсыздық қалып келеді, қоғам арасында лауыздық туғызады. Қазір жаһан теңселіп тұрғанда бізге бірігу керек. Қазақстан барлық тарапты күш қолданбауға шақырады, жағдайды ушықтырмау керек. Бұдан бөлек жиында жасанды интеллектінің дінге әсері туралы да сөз қозғалды. Бүгінгі таңда цифрлық технологиялар прогреске кең мүмкіндіктер ашып жатыр. Бірақ сонымен бірге жаңа қатерлерді туындатады. Мүмкін деген ойда шетелдік мамандар. Мәселен, ақпарат саласындағы басты қауіптердің бірі теріс пиғылды жалған ақпарат пен фейктің кең таралуы болып тұр. Жасанды интеллект ресурстары осындай мақсаттарға тартылуы мүмкін. Бұл этникалық, діни және әлеуметтік топтар арасында түрлі қақтығыстарға әкелуі ықтимал.
Негізінде жасанды интеллект алдағы 10 жылда орасан зор өзгеріске ұшырайды. Діни қоғамдарда осы технологиялық эволюцияға бейімделуі керек. Сондай-ақ жасанды интеллект, діни құндылықтар, наным-сенімдер сияқты іргелі діни құрылымдарды да өзгертеді. Бұл өзгерістер дәстүрлі дін жолындағылар үшін маңызды сынақ болмақ. Сонымен қатар съезде алдағы 10 жылдықта атқарылатын жұмыс жоспары талқыланды. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің 2033 жылға дейінгі тұжырымдамасын әзірлеу туралы бастама көтерген еді. Тұжырымдама съездің одан әрі дамуының жалпы бағыт-бағдарын, миссиясы мен мақсаттарын айқындайды. Бүгін мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева іс-шаралар жоспарын жариялады. Алдағы 10 жылдағы біздің стратегиялық мақсатымыз съездің жаңа институттарын әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің ізгі ниеті, елшілердің және жас діни лидерлердің форумын іске қосу арқылы рухани дипломатияны нығайту. Біз негізгі бағдарламаларды анықтап, осы мақсаттарға бірлесіп қалай жетуге болатын туралы нақты қадам жасап отырмыз. Бүгін хатшылықтың отырысында Димаш Құдайберген әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің ізгі ниет елшісі болып тағайындалды. Бұл мәртебелі лауазымға тағы 4 адам ұсынылған. Айта кетейін, халықаралық маңызды жиын ертеңде жалғасады. Сәрсенбінің күн тәртібінде съез тарихында алғаш рет жас діни көшбасшыларының форумы өтеді деп жоспарланған. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Елімізде бұйыл тамыз айында тұрғын үй нарығында 40 мыңнан астам сатып алу мәмілесі жасалған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5,2%-ға көп. Демек, сұраныс едәуір артты деген сөз. Қай өңірде тұрғын үй бағасы қымбат, бұл туралы Еркебұлан Серікұлы экономикалық шолу айдарында айтып береді. Еркебұлан. Рахмет, аяулым. Бұл алдыңғы жылдарға қарағанда тұрғын үй нарығында сұраныс көп. Оған сандар дәлел болады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, бұл тамыз айында 40 мыңнан астам сатып алу мәмілелері тіркелген. Оның 9 мыңға жуығы жеке үйлер болса, 31 мыңнан астамы көп пәтерлі тұрғын жай. Айта кету керек, нарықтағы жаңа баспаналар үлесі 9%-ға азайған. Бұл қолданыстағы пәтерге деген сұраныстың жоғары екенін байқатады. Ал бағаларына тоқталар болсақ, жылдық мәнде өңірлер бөлінісінде алғашқы нарықтағы тұрғын үйлер Ақтөбе қаласында 7,9%, Талдықорғанда 7,2% және Қызылордада 7,1%-ға қымбаттаған. Ал екінші нарықтағы үйлер арасында қымбатшылық қысқан өңірлер ішінде Атырау және Астана қалалары көш бастап тұр. 17,3% және 12%. Осылайша жыл санап жылжымайтын мүлікке сұраныс артқанымен бағасы төмендемей тұр. Түсінікті, Еркебұлан, бірақ баға неліктен төмендемейді? Бұған себеп бар ма? Жалпы сарапшылардың пікірінше өткен жылмен салыстырғанда бұл тұрғын үй бағалары төмен. Дегенмен ай сайын жылжымайтын мүлік бағасында өсім байқалады. Сала мамандары мұны инфляциялық процестерімен байланыстырып отыр. Ең алдымен құрылыс материалдарының қымбаттауы әсер етіпті. Себебі еліміз материалдардың 65%-ын шет мемлекеттен сатып алады. Я считаю, что до конца года цены так и продолжат расти. Менің ойымша жыл соңына дейін үйдің бағасы айына 1-2%-ға қымбаттап отырады. Бұл ел экономикасына айтарлықтай әсер етеді деп айту қиын. Себебі жаңа жылға дейін баспаналар ең көп дегенде 3-5%-ға қымбаттайды. Бағаның тұрақталуы кейбір ипотекалық бағдарламалардың жабылуына байланысты дейді сарапшы. Алайда нарықтағы жағдайға байланысты бәрі әп сәтте өзгеріп кетуі мүмкін екенінде жасырмайды мамандар. Мендегі бар ақпар осы, елдің экономикалық әлеуеті мен сала жаңалықтарын назарда ұстаймыз. Аяулым, сөз өзіңде. Рахмет, Еркебұлан. Қазақстанның тұрғын үй нарығындағы ақпарымен бөліскен әріптесім Еркебұлан Серікұлы болды. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Талғарда қаза тапқан 16 жастағы баланың өліміне 13 адамның қатысы бары рас па? Неге қамауға тек 7 күдікті алынған? Ішкі істер министрлігі жағдайды бақылауға алды.
Жетісу облысында жолаушы тасымалдайтын газель жүргізушілері аялдамасыз қалмақ. Автобекет иесінің тұрақ бағасын көтеруі қаншалықты заңды. Жер жеке өткіткен бе? Алматыда мыңнан астам тұрғын жылусыз қаламыз ба деп қорқат. 11 үйдің ауласында инженерлік желін ауыстыруға жетмердігер. Неге істі аяқсыз қалдырған? Тікелей эфирде жаңалықтарды жалғастырамыз. Қызылорда облысында 16 жастағы Ерасыл Төребаевты өлтірді деген күдікпен қамауға алынған екі оқушыға қатысты бүгін сот үкімі шықты. Бұған дейін хабарлағанымыздай, 9-шы сынып оқушысы жоғары сыныптағылардың әлімжетті көрсетіп соққыға жыққанынан көз жұмған еді. Қайғылы оқиға 18 мамыр күні Шиелі ауданы Шеген Қодаманов ауылында болған. 9-шы сынып оқушыларын ауыл сыртына апарып сөйлесу барысына сотталушы жа өзден төмен оқи 9-шы оқушыларын бет тұсынан бір мәрте бір қатарда тізіліп тұрған кәмелет толмаған балаларды шапалақпен ұрған. Содан кейін сотталушы қы ортадан шығып бір қатарда тұрған жасөспірімдерді кеуде тұстерінен ұрып келе жатқан кезде 5-ші болып қатарда тұрған кәмелет толмаған жәбірленушіні қасақана соққысымен ұрып жүрек рефлекторын тоқтауына әкелген, яғни марқұм сол жерде оқиға орнында қайтыс болған. Жалғыз ұлынан айырылып қайғыдан қан жұтқан ана қылмыстың әділ тергелуін талай сұраған. Қамауға алынған қос күдікті 10-шы сыныптың оқушылары. Жасөспірімдерге қатысты бүгін сот үкімі шықты. Айыпталушылардың бірі қылмыстық жауапкершіліктен босатылса, енді бірі 6 жыл 8 ай мерзімге бас бостандығынан айырылды. Сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Кәмелетке толмаған сотталушы Құрбанбаев Асылмұрат Мақсатұлы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 160 бабының 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, 6 жыл 8 ай мерзімге бас бостандығынан айырылсын. Құрбанбаевқа жазасын кәмелетке толмағандарды ұстауға арналған қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемелерінде өтеу белгіленсін. Жалғастырамыз. Алматы облысы Талғар ауданында бір топ адамның қолынан қатыгездікпен ажал құшқан 16 жастағы жасөспірімнің ісіне қатысты ішкі істер министрлігі мәлімдеме жасады. Боз балаға жабылып артынша жауыздықпен жер жастандырған 7 күдікті қамауға алынған. Бірақ марқұмның жақындары сол түні қылмысқа 13 адам қатысқанын алға тартып, бәрінің бірдей жазалануын талап етіп отыр. Бүтін бір ауданды дүр сілкіндірген қанды қылмыстың жаңа деректерін Айкерім Пернебек біліп қайтты. Баламды көзімше өлтіріп, еш өкініш сезініп тұрған жоқ. Перзентінен қас қағым сәтте айырылып, өзегін өксі көртеген Қаржаубай Нұрымов осылай дейді. Отбасының үкілі үміті болған 16 жастағы Шерзат қайғылы оқиға болған түні әкесі жұмыс істейтін дүкенге барып, оның әлде кіммен сөзге келіп қалғанын байқап қорғауға тырысқан. Артынша қаскөй бір топ жігітті шақырып, екеуіне жабылған көрінеді. Баламның ісінің әділетті шешілгенін қалаймын болған. Ешқандай маған мынау елдің шулап, бір қырғын болып, көтеріліс болып, бір-бірін қан төгіс мен қаламайым. Сөз берген бізге қол ұстасып, сөз берген сол жерде ол талаптардың ешқайсы орындалған жоқ. Временный изолятор дейді, ұстау изоляторында мен жеке-жеке кіріп, мен кіргізді кеше. Мен жеке-жеке кірдім, каждыйын көрдім. Бұлардың көздерінде өкініш жоқ. Мен жеке өзін каждыйын бетіне қарап. Бұл бейне жазбадан бір топ жігіттің жасөспірімді аяусыз сабап ауыр соққыға жыққаны байқалады. Шерзаттың ауыр жарақаттанғанын әкесінің құлап түскенін аңғаруға болады. Кейіннен келген ағасы да пышақталған екен. Бозбала алған ауыр жарақаттарынан ауруханаға жеткен бетте жан тәсілім еткен. Міне, дәл осы көшеде 16 жасар Шерзаттың өмірі қиылды. Куәгерлердің сөзінше 13 адамнан тұратын топ әкелі балалы азаматтарды ұрып соғып қана қоймай, марқұмға пышақ сұғып, мылтықтың сабымен аяусыз сабаған көрінеді. Енді келмеске кеткен азаматтың туыстары қылмысқа қатысты барлық адамдарды ұстап, тиісті жазасын беруді сұрап отыр. Ал Шерзаттың мезгілсіз қазасына қатысты Талғардың тұрғындары өздерінің көңілін айтып, марқұмды еске алып, гүл шоқтарын қалдырып жатыр. Сонда жауыздықпен өлтіріп тұрмын ең бауырымды. 7 бала жабылып, біреуі келіп теуіп тұр, біреуі артынан келіп мылтықпен мен өзім кірдім, теланы көрдім и теланы басы жарылып кеткен, екі жаққа айрылып кеткен баланың ші. Татабо солай 16 жасар баланы жауыздықпен өлтіру деген енді ол адамның білмеймін қандай жауыздар болғаны ол ше.
Марқұм Шерзат Болаттың жақындары Талғар аудандық полиция басқармасында қылмыстық тергеу дұрыс жүргізбегендіктен дабыл қаққан. Ең сорақысы туыстарының айтуынша төбелес күні күдіктілерге көмектескен екі қыз бұл істе куәгер ретінде танылыпты. Қайғыдан қан жұтып отырған отбасының сұрауы бойынша іс Алматы облысы полиция департаментінде қайта қаралатын болды. Ішкі істер министрі Ержан Сәденов қоғам назарындағы жайтқа қатысты әлеуметтік желіде пікір білдіріп, кінәлілер тиісті жазасын алады деп мәлімдеді. Алматы облысының Талғар ауданында орын алған кәмелетке толмаған баланың өліміне қатысты мән-жайлар менің жеке бақылауымда. Оқиға орнында бірінші орынбасарымның басшылығы мен ішкі істер министрлігі қызметкерлерінен құралған топ жұмыс істеуде. Кінәлілер тиісті жазасын алады. Оча қазіргі таңда министрдің тарапынан бұл қылмыстық бақылау алдында. Бұл бойынша тергеу амалдары қазіргі таңда жүріп жатыр. Бейне бақылау камералары тағы да басқа дәлелдері және де мына өзінің жәбірленуші жағынан көрсетіп отқан дәлелдерінің барлықтары қазіргі таңда зерделеніп жатыр. Ол бойынша қазір барлығына әр қайсысына өзінің қылмыстың осы шеңберінде бойында барлығына ол заңды арқасына шешім шығарылатын болады. Құзырлы орган өкілдерінің мәліметінше жеті күдікті қазір Талғар ауданынан Алматы облысы полиция департаментіне жеткізілді. Ендігіде іс жаңадан тергелетін болады. Ал бір жасөспірімнің өліміне алып келген ауыр іске енді ішкі істер министрлігі тікелей қарап қадағалайтын болады. Әйгерім Пернебек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы, Алматы облысы. Жетісу облысында жолаушы тасымалдайтын газель жүргізушілері аялдамасыз қалмақ. Өйткені олар автобекет иесімен тұрақ бағасына келісе алмай отыр. Ал жердің иесі сотқа жүгініпті. Жүргізушілерді тығырыққа тіреген кәсіпкердің әрекеті қаншалықты заңды. Талдықорған Балпық би бағытында жолаушы тасымалын ұтып алған компания басшылығы не дейді? Тараптарды өңірдегі тілшіміз тыңдап қайтты. Балпық би ауылынан Талдықорғанға қатынайтын жолаушылар қоғамдық көліктерге осы жерден отырады. Қазір дәл осы аялдамаға қатысты дау туындап тұр. Автобекет қожайыны мен кәсіпкер тұрақтың төлеміне келісе алмаған. Бұған дейін автобекетке әр жүргізуші күніне 200 теңгеден төлеген, енді кәсіпкер әр қайсынан айына 15 мыңнан сұрап отыр. Ал жүргізушілер бұған келіспейді, олар 20 шақырым жерге күніне 2 ақ рет қатынайтындарын айтады, ал жолақысы 300 теңге. Машина көп, адам жеткіліксіз деген сияқты барлығына. Күніне 2 ақ рет қатынауға, оны сол 200 теңгенің өзі жарайтын шығар деп ойлаймыз. Ары қарай көтеруге ешкімнің қалтасы көтермейді, арылғыр. Қарыздан қауғаланып алған машиналар әрең жандарын бағып жатыр енді. Бірінші қарашаға дейін жүргізуге рұқсат береміз, одан кейін кіргізбейміз дейді ғой. Бұл себепті десе, сіз бізбен келісімшартта отырмасыңыз деп. Оған отырайық десек, ол вокзал емес. Автостанция документі құжатында автостанция болғанменен, бірақ автостанция ретінде іштесі жоқ. Енді вокзал жоқ болса да, как морковка ретінде біз төлейік. Но бірақ бір неге келсек, бірінші жылға ақшасы келсек десек, жоқ, бұлар айтады, біз бізге аз, біз 15 мыңнан түспейміз. Ал кәсіпкер автобекетті несиеге сатып алыпты, кредит жабуға қаражат жетпегендіктен қызмет құнын көтеремін дейді ол. Екінші тарап бұған келіспесе сотқа жүгінетінін айтады. Бұл жерде екі көз акті бар. Бұл автобекет стасы бар. Келесі қыздан енді автобекет стасы бар. Екеуі бұл автобекет стасы бар. Сосын біз жаңағы қосымша бұтшылар ашық қойдық бұны. Мәпін ема ескізіне параграф болмы да. Бұл жерде қалы адамдар жұмыс жасап көйлісі ауыл жарысы, ойындарын сатады, әрбірі семьясын асырып отыр, районға налог төлеп отыр. Біз оны өзіміздің аудандық әкімиетке беріп, оны бәрі жасалғанбыз, документке беріп. Ескізіне параграф. Бұрын бар өлеңге ол фотоны етеміз. Білім-білім оныстар. Уақытша қалса ғой бәрі. Жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпкер автобекет иесінің уәжімен келіспейді. Ол бұрын бұл жер ортақ мақсатта пайдаланылатын жер болған. Қалай жекеменшікке өтіп кеткенін құзырлы орган тексерсін деп отыр. Ал жауапты маман бұл маған дейін болған жағдай дейді. Бұл қай жылдары лақтысын мен айта алмаймын, қай жылы берілгенін деп ойлаймын. Бұл құжатпен танысып енді бастаймыз. Әреме көтереміз, заңдылығын көреміз, содан кейін жауабын тиісті айтатын боламыз. Бұл даудың ұзаққа созылатын түрі бар, соңғы сөзді сот айтады. Ал әкімдік өкілдері қоғамдық көлік аялдамасына беретін басқа жер жоқ дегеннен әр аспады. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысы. Алматының мыңнан аса тұрғыны жылу маусымын жылусыз бастаймыз ба деп қорқады. Себебі мердігер компания қыркүйек айының соңына қарай құбырларды толығымен ауыстырып болып, жұмысты сәтті тапсырудың орнына істі аяқсыз қалдырып кетіп қалған. Салдарынан Бостандық ауданы Жароков көшесінің бойында орналасқан 11 үйдің тұрғыны дабыл қағуға мәжбүр болыпты. Азаматтардың ендігі жағдайы не болмақ, мәселе шешімін таба ма?
Сұрақтарға тұрғындармен тілдесіп, тақырыптың мән жайын зерттеп қайтқан әріптесім Рүстем Айткарым жауап береді. Бұл аумақтағы жылу желілері осыдан 60 жыл бұрын қолданысқа берілген. Уақыт өте тозығы жеткендіктен оны жаңасын алмастыру керек деген шешім шығарылыпты. Мердігер компания анықталып, биыл мамыр айында жұмыс басталыпта кеткен. Алайда барлығы көпшілік ойлағандай болмаған. До сих пор ничего не сделано. Әлігінге дейін ештеңе істелінбет, құбырлар тартылмаған. Мәселен, Жароков 205 мекенжайы бойынша орналасқан біздің үйде жылу жүйесі атымен жоқ. Ал жертөледегі құбырлар мүлде іске жарамайды. Ертең жылу берілген күннің өзінде жарылып, қауіпті еселеуі ғажап емес. Ал мәселені жауаптыларға айтудан жалықтық деген олар істің уақытылы қадағаланбағанына наразы. Уақытша құбыр арқылы ыстық су алып отырған тұрғындар ара тұра оның да өшіп қалатынын айтады. В нашем доме очень много инвалидов, пенсионеров. Біздің үйде мүгедектер, зейнеткерлер, кішкентай сәбилер көп, сондықтан үйді жылусыз қалдыруға болмайды. Қайткен күннің өзінде мәселе оң шешімін табуы қажет. Алматы жылу желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандарының бұл жағдайдан хабары бар болып шықты. Жауаптылар түйткіл мердігер компанияның салғырттығынан туындады дейді. Олардың сөзінше тапсырманы орындаушылардың не себепті істі аяқтамай кетіп қалғаны белгісіз, себебі ек тараптың арасында қаржыға қатысты мәселе болмаған. Олқылықтың орнын толтыруға келген олар бұл нысанда 90% жұмыстың аяқталып қойғанын жеткізді. Своими силами мы сейчас. Жылу желілерін қайта қалыпа келтіру жұмысын біз қазір өз күшімізбен бастап жатырмыз. Құбырларға қатысты шаруа жылу маусымы басталғанға дейін толықтай аяқталады. Ал одан кейін аулаларды тазарту және абаттандырумен айналсамыз. Тұрғындар еш уақытта жылусыз қалмайды. Тұрғындар үйінен шыға сала мына көрініске куә болады. Аулаларының қазылып әбден астан кестеңі шығып жатқаны міне 5 айдың жүзі болған. Қарттарымыз жүруден, балаларымыз алаңсыз ойнаудан қағылды деген олар жағдайдың әбден шаршатқанын айтып отыр. Расымен де қарап тұрсақ, бұл жерде мынадай өмірге қауіп төндіретін темір-терсектің түр-түрін байқауға болады. Сол себепті тұрғындар жұмысқа салғырт қарағандарға жаза қолданылып, істің тезірек аяқталуын қалап отыр. Тапсырман орындауға пәрмен берген жауаптылар өз тарапынан істі аяғына жеткізбегендерге шара қолданылатынын соттың көмегіне жүгінетіндерін айтып отыр. Рүстем Айткарым, Ғани Қалуов, Алматы, телеарнасы. Құрметті көрермен, егер бөлісер ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, сондай-ақ әлеуметтік желідегі парақшамызда іске қосылады.